сұлтан Раев, қар әңгіме сыртта биылғы қыстың алғашқы қары толассыз жауып тұр түбіттей жеңіл Әжеп әептәуір кешігіп жауған соң адамдар қарды сағынып қалған ба әншейінде абыр сабыр болып жататын қаланың арғағы бәсеңдеп арлы бері азғы бөтіп жататын көліктердің де қозғалысы тыйылған. орталық алаңда ерсілі қарсылы өткен бірде екілік көлік болмаса адамдардың барлығы үлкен күші демей қалада жаңа жыл қарсаңында орнатылған шыршаның айналасында жүр аяз ата мен ақшақар болып кейінгендер ерекше құрметке бүлінген жан жақтан қаумалап келіп қолтықтап олармен суретке түсемн деушілердің қарасы қалың қоңыр күзден бері аспаннан қар түгілі бір тамшы жаңбыр тамбаған. қара суық арлы бері зуылдай ағылған көліктердің түтіні құрғақ бірақ іштен үдей соққан жел қала тұрғындарының берекесін алып қойып еді кеңсе терезесінен сыртқа жіті назар салып тұрған марат Алиев 20 минуттан кейін үкіметтегі жиынға кетеді кейде қым қуыт қарбалас тірліктің арасынан мезет тауып сыртқа бір қарап алмаса бас аяғы жоқ бітпейтін тіршілік өзінің диірменіне салып қойып бидайды жаншығандай жанши бермек тапсырма бастан асады қайсысын бітіріп қайсысын бітірмегенін өзі де түсіне алмай келеді біріншісін бітірсең екіншісі шығады оның кейін үшіншісі көрген күні осы жанын салып қыл шайнап істесе де жақтырғаннан жақтырмайтындар көп. жаңа жыл өте сала демалысқа еуропаны бетке алып тайып тұрсам ба деп те ойлап жүр нбіреі күннен кейін жаңа жыл осы ойдың жетегінде қиял әлемнің тереңіне сүңгіп кеткен бе телефонның шырылдағанын естімей қалыпты қоңырау шалған хатшы қыз екен марат алиевич сізге бір қыз келіп тұр қабылдауыңызды өтінеді өт, деді хатшы қыз қыз деді бұл сұраудың үн қатты иә тығыз бір жұмысым бар дейді деді хатшы қыз ыңғайсыздана мен қазір жиналысқа барам ғой үстелдің үстінде тұрған қағаздарын сөмкесіне салып жатып жиналысқа барады демейсің бе деді Айттым ғой, ағай, тығыз шаруа дейді тығыз болғанда жұмыс бойынша мәлде жеке мәселе ме? Жеке мәселе жеке мәселе болса бейсенбі күні түстен кейін келсін ол тұтқаны қоя берейін дегенде хатшы қызы қысқа ғана айтып үлгерді ертең ошқа ұшатын едім дейді сіздің ауылыңыздан екен деді хатшы қыз хатшы қыздың шорт кесіп қысқа жауап беріп қызды жолға салып қоя бермегеніне осы сөз себеп болғандай сезілді оған менің ауылымнан, қарасудан ол қабырғадағы сағатқа қарады тағы он минут бар екен азда болса уақыт бар қысқа ғана қабылдап ары қарай жиналысқа кетпек болды кірсін уақыт өте тығыз деп қой деді ол жақсы хатшы қыз тұтқаны қойды ол есікке аңтарыла қарап тұр қыз есікті ақырын ашып кабинетке кіріп келе жатып, Сәлеметсіз бе, аға жатыпғз ә, ә, мен асығыспын жиналысқа баруым керек деп ол орындықты нұсқады қыз ақырын келіп тізе бүкті мынадай ат шаптырым кабинетке бірінші кіріп отырғандықтан айналасына ұрлана қарап алды қолындағы сөмкесінен бірдеңені алып шығып қысыла сөз бастады кешірерсіз аға айып етпеңізші уақытыңыз тығыз екенін білем деді қыз өзі өте ажарлы аппақ көздері мойылдай қап қара. Адан болмаңыз, тұғы айтайын. Ә, айт қызым, қызды қайтыдан аңғайсыздандырғысы келмегендіктен жиналысқа асығып тұрғандығын білдірген жоқ қыз сәлден соң үн дегендей қыздың жүзіне сұраулы кейіпте қарады сіздің кластасыңыз алшаның қызымын деді тартын жақтап ол бұл сөзді естігенде мезгіл дүрмегіне ілесіп кетіп баяғыда жадынан өше бастаған естеліктердің елесімен қайта қауышқандай болды арада қанша жыл өтіпті ол үшін кластас деген сөзді өте ескі заманның сөзіндей ұмытылып бара жатыр екен мектепті бітіргеніне қырық жылдай уақыт болып қалыпты деген ол тіл қатпастан қабырғадағы сағатқа қарады аға апамның аманаты бар еді деді қыз қыздың апамның деген сөзін естігенде ол баяғы өтіп кеткен балалық шағына қайта оралғандай сезінді көз алдынан барлығы қайта енді есіне алды. Алшаны Кластасы Алшаны, қызы тура алшаның өзі өңі құйып қойғандай ұқсас екен бұл жас қыздың бет әлпеті алшаның елесін көз алдына а қайта әкеліп бергендей болды Алшада осы қыз секілді әдемі ақша жүзді Ө, көздері мойылдай мөлдірген қап қара емес пе ол өзінің ұмыт қалған балалығы үшін сәл ұялып тұрды уақытты қарасаңшы күні кеше ғана емес пе алайда барлығы естен шығып ұмытылып бара жатыр екен ол іштей тебіреніп кетті қыз сөмкесінен қағаз папканы алып шықты мынаны сізге апарып бер деген баяғыда беруім керек еді бір екі рет келгенімде мені кіргізбей қойды апамның мұны бергеніне екі ай болды кешіктіріп әкелгенімді айып көрмеңіз оқудан қолым тимей деді қыз кібіртіктеп Рахмет қызым өзің апаңнан аумай қалған екенсің жас кезінде апаңды дәл сендей еді сұлу деді ол айтпақшы алшалар қалай неге екен көпші түрдесрадытуған жақсы ма деді Жақсы деді қыз қыздың жақсы деген сөзі сенімсіз шықты қызды өзінен ұялып тұр деп болжап қойды Кызым. ол асыға қабырғадағы сағатқа қарады 12 минуттай уақыт қалыпты жиналыстан кешігуге де болмайды оның үстіне екінші мәселе бойынша өзі сөйледі мен асығып тұр едім апаңның аманатына рахмет менен сәлем айтып қой аға алша деген есіміңізді естігенде қуанып кетті де мақұл ма деді де тұрды айтпақшы телефоныңды менің хатшы қызыма шахаргүлге беріп қой иә деді қыз кетпекке аңғайланып орнынан тұрды атың кім сенің қызым деді ол есікті ашып қызға жол беріп жатып қыз шығып бара жатып нәзік үн қатты айшолпан атың керемет әдемі өзіңі жарасып тұр екен деді қызға жалт етіп бір қарап қойды қыздың жүзінен баяғы бала шақтағы кластасы алшаны көргендей болды бозбала кезіндегідей қызарақтап сәл ыңғайсызданып қалды ішінен анасы мен қызы осылай да ұқсайды екен ау деп қойды сосын мен саған қоңырау шалам деп қыздың қолын қыса қоштасты ол сыртқа шыққанда биылғы қыстың алғашқы қары толассыз жауып мамықтай үлбіріп жерге қонып жатты айнала аппақ тон кигендей ғажайып жиын кеш бітті ол ес түсін білмей шаршады жиыннан шыққанда қала көшелері көлікпен тығындалып қалыпты ешкім қарды дәл бұлай жауат деп күтпеген қала шетіндегі үйіне 2 сағаттың шамасында әрең жетті келе сала диванға жата кеткісі келді қты шаршаулы үйдә е ғана балларының барлығы баы құрап өз алдарына үй болып кеткен өздері де де алыста әйелі дайындап қойған кешкі асқа мүлдем тәбеті тартпады өз бөлмесіне кіріп қисая кеткені сол еді телефон шырылдады мұның шекесі тырысты дәл осындай кезде шырылдай қалады ұйқысы шайдай ашылды осындай жаман әдеті бар енді мүлде ұйықтай алмады Телефонды алып тұтқасын құлағына тақап ет, өзігізі гудок қана келді құлағына. Қоңырау шалғанның кім екенін де білмейді нөмір. телефон шырылы шекесін тырыстырса да өзі әлгі нөмірге қайра қоңырау шалды телефонды алып алло деп үн қатайын деп жатқанда арғы жақтан братан я ке, кәсек менен кешіріп қой деген қатқыл дауыс шықты Бей уақытта шатасып қоңыраулатқан жас жігіттің дауысы онан сайын жынын қоздырды телефонды бір жолы өшіріп тастады тағы қисайып көрбет, еді көзі алмай ұзақ жатты әйелі жүрген жақтан үн шықпай қалды ол да жатып қалған болу керек ертең ертемен университеттегі сабағына асығады жарық шамды жағып алып маңдайын оқалып біраз отырды өзін алдар қату үшін кудзеенің осин в петербурге деген кітабын парақтап көрді парақ бетіндегі әріптер жыпырлап көзіне дұрыс әлімбей қойды ма әлде кітап оқуға өзін қинағысы келмеді ме парақтап парақтап кітапты қайта орнына қойды түн ортасынан ауып барады ұйқысы мүлдем қашып кетті түнгі терезенің алдына келді қар әлі жапалақтап жауып тұр бұл қар таңертең келген қызды есіне салды ол жоғалтып алған бір нәрсесін қайта тауып алғандай қуанып кетті қыз мүлдем есінен шығып кетіпті оған қоңырау шалам деп айтып қойды емес пе Қыз шынында да анасы алшаға аумай тартқан екен. екеуінің жастығы екі мезгілге тура келіп тұрса да егіз тамшыдай ұқсастық бар бәлкім алшаны да алыста қалған балалық шағында осы қызға ұқсатып қуыршақтай қылып киіндіріп бояндырып қойса ол да құдды қызы секілді ажарлы болар әр заманның өз бояуы бар алша табиғатынан сұлу қыз еді ол қағаз папкадағы аманатты ашып жарықшамның жанына алып келгенде көзіне сол баяғы оқушы кездегі шақпақ дәптер оның бетіндегі бұның өз қолымен жазған хат түсті өзінің қолтаңбасын дереу таный қойды хаттағы ирек ирек жазылған сөздерді бұл өзі жазған дәптердің беті біраз сарғайғаны болмаса осы қазір ғана жазылғандай болып көрінді көзіне дәптер бетіне шариковый қаламмен жазылған өлеңді оқыды ол кезде шариковый қаламдар енді шығып оқушылардың барлығы соны қолдануға көшкен оған дейін сиямен жазып жүрген сияның тамшысындай болған балалығы мына ескі парақ есіне салды бұл өлеңді марат жазған шындығын айтқанда бұл оған тиесілі емес алшаның көңілін өзіне бұру үшін шота руставелидің жолбарыс терісін жамылған батыр деген поэмасынан көшіріп нестан деген жерін алша деп өзгерткен осы өлеңді оқығандағы алшаның тамсанғанын көрсің. күні бүгінгі дейін есінде папканың ішінде советский экран корея деген журнал өлең жазылған шақпақ дәптер с новым годом деген открытка оның да бетінде мұның ретсіз ерек шимайлары кестеленіпті папканың ішіндегілер мұның жүрегін орнынан қозғап жібергендей арада қаншама жыл өтті бұл қағаздарды әмес осы алшаның өзінде ұмытып барады екен Алшаны қарамайсың ба әлгі заттарды бұл дәл бүгін бергендей сақтап келіпті көз алдына балалық шағы бәз баяғы күйінде қайты оралды. Қайран кйінде қрады дейін сақтап келгенін қарасаңшы оның жадына балалық шағы сонау жетпісінші жылдардың арасында қалған бір бүктем қағаздай қайта шып келді сырттағы қар тоқтамай әлі жауып тұр өткен күннің келесі оның көкірегін тілгілеп кетті аулы ат төбеліндей ғана ауыл еді ауылдың ең шетінде бұлардың үйі ауылдың ортасында 10 жылдық мектеп бар таңертемен барлық бала сол мектепке қарай бет алады мектеп бес ауылға ортақ мектеп қыста мектепке бару бұлар үшін өліммен тең ауыр қарды белуардан кешіп барғандары аздай жолда кездесетін қабаған иттерден көретін көресілер тағы бар көкөйіне көк тастай ауыр тиетін иттің аты ит ешкімге қара де, мұны көрсе де соңына түсет. Бұл болса сөлпеген арық басында қоян тымақ пальтосы да ұзын қадыба зорға келеді иттің түрі құрысын аузынан сілекей ағып мұның жіптей арық аяқтарын тістеп алсам дей ме маратты көрсе болды иттердің қуалағысы келіп тұрады әлде бұл да ит жылы туған ит итті көргенін түсініп қоя ма иттер бұны өлтіргілер кеп жүргендей көрінеді кейде осы иттерден қорқып сабаққа бармай қоюды да әдет қылып алған Бір жолы анау төрт көз қысқа құйрық итке нанның ішіне ине тығып беріп те Ол бітті бұл ит өледі деп ойлаған ертесі ештеңеден бейхабар мектепке бара жатса баяғы төрт ит өлген түгі де жоқ артынан бұрынғысынан да қатты өшігіп қуып берді. Амалсыз сөмкесіне орап салып алған нанын итке лақтыра беріп өзі әрен қашып құтылған алша да мектепке осы жолмен барады ол бұған қарағанда өте ширақ ерте тұрып сабаққа ерте барады бұлардың класында шона деген бар бәрінен бұрын тұрады да мектепке бара жатқан жалғыз аяқ жолдың шетіне сидігімен а плюс м тең болады любоп деп жазып кетеді мұны көрген алша ашуланып қарды аяғымен тебе бастайды Алмараттың таңғы тәтті ұйқыдан оянғысы жоқ оның мектепке құдайдың құттығыны кешігіп келгені келген сақтап қойғанда ең шырын түстер бұған таңға жоқ келеді шешесі келіп оятпаса түрлі түсті тәтті түстен айыққысы келмей жата бермек Сол жылы қар қалың түсті қар қалың түскен жылы ол алшаны сүйіп қалған алшаның сабағы орташа тәртіпті ең бастысы елге ұқсап сабаққа кешігіп келмейді олардың үйі төмен. алшаны сүйіп қалғаннан бері ол сабақтан кешікпейтін болды ерте тұрып жолайрықта оны күтіп тұрады одан әрі екеуі қарды белуардан кешіп мектепке қарай жөнеледі баяғы төрт көз құйрығы иттің ырылдаған шыбын шаққан құрлы көрмей қалды ал ит болса жалыты ма кейінгі кезде бұған қарап үреді де қойды екеуінің махаббаты ертегідей бір қыстың күні басталған қай класта оқығандары қазір анық есінде жоқ жабалақтап қар жауып тұрған Екеу мектептен қайтып келе жатқанда сөзді марат бастады Алша, мен бір сөз айтсам оған көнесің бе деді ол. Алды мен айтсанш, деді алша оның көздеріне тесіп жіберердей қарап алшаның бала кездегі Әлемнің сұлулығы осы көздің ішіне тұнып қалғандай сезілетін оған Айтенді алша дегбірсізденіп мұның не айтарын білгісі келді үш күннен кейін жиырма үшінші ақпан еркектердің мейрамы ол бұл сөзді аузын толтырып өзін қаһарман ерлердің қатарына қосып көтеріңкі дауыспен айтты біздің мейрам білем сенсізде алша қысқа қайырды сен маған сыйлық бересің бе деді ол неменеге береді деді алша көз аясын үлкейте ашып мен саған сегізінші наурызда сыйлық жасаймын деді ол әйелдер мейрамында ол бұл мейрамды әйелдердің мейрамы деп әбден құлағына сіңіріп алған қалай бар солай айтты Алдап тұрсың ғой сен алша ентіге сөйледі алдасам өліп кетейін честно пионерскае деді ол қолын шекесіне апарып честно ма пионерский ме алша күдіктене сұрады честно ол қолын шекесіне қайта апарып салтанатты жауап берді мейлі онда алша бұл ұсынысқа көне қалды бұлардың классындағы оқушылар жылдың екі мейрамында құттықтап бір біріне сыйлық берсетін. Кейбір алдын ала мен саған берем, сен маған бересің деп келісіп алатын бұл екеуді солай қылмақ болды былтыр марат сапаргүлге сыйлық берген амалсыздан себебі сапаргүл кластағы ең үздік оқитын оқушы сабақта диктантты басқа оқушыларға көшіртпесе де маратқа көшіртетін осы үшін сыйлығын сапаргүлге берген екеуі қарды сықырлата басып келе жатты алша тағы бір нәрсе айтсам саған ұнайма деді ол демін жия алшаның алдына шығып тұра қалды и, и, айта бер деді алша естуге құштарлық артып. Күнде, ә, мені мен бе артып бе, бе? сөз екі адамның қарым білдіреді. "О, қуын қарай көр, деді алшы аяғының астында қарды нығыздай басып алда тұрсың ғой сөйлесем десем мазақ қылмақсың ғой иә тапқан екенсің алша басын шайқады сыйлық та бермеймін сыйлығың да керегі жоқ сапаргүлің берсін саған деді алшаға бұл дүниеде күлгеннен басқа ештеңе жараспайды күлкі оның жүзінен құйылып келіп екі бетінің ұшындағы шұңқырға ұйып қалғандай көрінетін ал қазіргі түрі бетінен біреу шапалақпен салып қалғандай әлем тапырық болып ашуланып кетті бірақ қанша ашуланса да қауыздың енді жарған гүлі секілді әдемі қалпында қала береді екен мен сені жақсы көрм жалған айтсам өліп кетейін ол ақтала сөйледі пионерская пионерқайтдан қолын шекесіне апарды честно демей ақ қой сенің жақсы көремін дегенің ұят сөз ұят сөзге честно пионерский дегенің тіпті жараспайды деді алша тік сөйлеп өліп кетейін ол өмірін қиясалардай ант етіп қарғына бастады Өлім дейді ғой маған десең өле қал деді алша бұл сөздер алшаның айтатын сөзі емес апасының сөздері алша соны қайталады мен сені алам деді амал таусылған бұл Алам Сабаргүлді алда жүре берсеңші алша мұның жылан шақпай жылқы теппей ашуланып жатқанының себебі де сапаргүл еді мен сапаргүлді атам десе де алмаймн оның бетінде секпіл бар деп салды бұл жаны шығардай ышқынып нанұрсн де, деді жуаси қалған алша оның осы әлсіз түсін пайдаланып отыршы дегенімде не үшін келіспей қойдың с жанынан шықпай алша бұл сөзді мараттың көзіне сынай қарап айтты деман қауланды бұл. Әне өгініше, алшы аузын бұрт дейтті. Зау чапай көзін алайтқан күні. А, анау ма, жайы отырғанын диктант көшіргім. Сенде мен секірді нашар оқисын қой. Ой, сүмілік бәлесіңі, диктантта сапар көлмен, диктант жоқта менімен. Онда тұрған не бір? Екемізді ек алсақ жақсы ба? Сағанда көшіруге бердім ғой деді ол ақталы. Ал екінші сағатташе деп бастырмалатты алша. Сол кездеді отырмай қойдың ғой Сабаргүлде өріктің қағы бар екен, әкесі оштан алып келіпті. Білдім, сенің ойыңды. Сабаргүл өріп берсе, мен алдып оны алып аласың. Алшақ қайда тұрса қалды. Қойшы сол сары қызды, жік күрім, русқа қыз деп жақтырмай қалды бұл. Се мен алсаң, мен істеймін сонда. Бөпелі боласың, зауыт апай секілді. Қалай? Солай енді. Солай болған дағандай. Қазаңға жапқан нандай. Егіз бе? Жоқ, сегіз. Ай соңшалық көп пе? Атын гүл деп қоямыз. Атын ба? қыз тусам айшолпан ұл тусам шолпанбек Екеу мәз болып күліп алды. бұдардың маған жапон алып бересің бе сонда, деді Алша. Бұлардың түсіндігінде жапон жаулық өте бағалы еді ол кезде апасы да алша үлкейгенде маған жапон жаудық алып бересің бе деп сұрай беретін осыны естіп алған алша да бұл сұрақты маратқа қойған алып берем біреу емес еке Болды Болды. Екеу жарысы күліп жіберді осы сәтте бұлардан бақытты ешкім жоқтай сезілді пушкиннің өлеңін жаттадың ба деді алша ал сен жаттадым мен де деді бұл кел бір жолын сен бір жолын мен айтайын деді алша екеуі пушкиннің қысқы кеш өлеңін бір бір жолдан жатқайда бастады бірінші болып алша бастады буря мною небо кроет деді алша вихри снежные крутя деді бұл то как зверь она завоет деді алша то заплачет как дитя деді бұл Жаттап, біз деп алша сөмкесін аспанға қатты екеуінің үйлеріне әлі алыс сет. Бұлай істейік деп ұсынысты алша сен қаш мен саған қар лақтырам. егер саған тисе мен қашам. сен маған лақтырасың мақұл ма марат алға түсіп балбаңдай жөнелді ағасынан қалған ұзын пальтоның етегі қарға сүйретіліп барады артында алша алшаның лақтырған қары маратқа дәлдеп тиген жоқ алша қатты шаршады енді сен лақтыр мен қашайын бірақ біраз демалып алайын өкпем өшті деді алша алша біраз демалды да саңқылдай күліп жалма жан артқа бұрылып қаша жөнелді мезетте артына жалт бұрылып қарағанда мараттың лақтырған қары дәл көзіне түйді көзінің оты жарқ ете қалды Мараттың қорққаннан жүрегі су ете қалды алшаның көзінің айналасы қзарып шыға келді. ауырған көзін қолмен басқан алша шыдамай жылап жіберді марат не істерін білмей дағдарды қызды жұбатайын деді де меңгірейіп тұрып қалды бар айтқан сөзі кешір мені алша ақымақсың алша қолын көзінен алмай жылай берді марат алшаны өзіне қарай тартып қатты құшақтады қыздың оған әлі жетпеді марат алшаның қып қызыл болып қызарған көзінен қалай сүйіп алған байқамай қалды өмірінде қызды алғаш сүйуі. алша жылағанын қоя қойды алшамен қанша сөйлесіп бірге оқып бірге жүрсе де осы кезге дейін оның иісін сезбеген екен қатты құшақтап көзінен сүйген кезде оның самайынан өзгеше бір әдемі иісті сезді керемет иіс екен бұл иістен оның басы айналды күнсіңген иіс қыздың иіс. Қыстың осынау күнінде екеуі үйлеріне үнсіз тарасқан. сонан кейін екеуі біраз сөйлескен сыйлықты бірінші болып алша берді сыйлығын жалтырақ қағазға қолапайсыз орап төрт жағынан кендір жіппен шиедей қылып байлапты ішінде екі тиындық үш шақпақ дәптер мен қара қарындаш индонезия ертегілері деген бірер парағы жыртылған кітап онан соң марат сені 23-ші февраль советтік армия күнімен шын жүректен құттықтаймын алша деп жазған открыткасы бар открытканың сыртында с новым годом деген жазу аяз атаның ақшақардың суреті алша бұл сыйлықты класстағылардың барлығына көрсетіп маңыздына тапсырды кластас қыздардың барлығы ұл балаларға сыйлықтарын берді тек сапаргүл ғана мараттың жанынан өтіп бара жатып май аямай шымшып алды да ақсары жүзі түнеріп сенеме асық па деп қойды мұны екеуінен басқа ешкім байқамады Алшады. көп өтпей көктем келіп 8-ші мартта жақындады әйелдердің халықаралық мейрамы ендігі кезек маратқа келді. бірақ мараттың сыйлығы алшаға кешігіп тиді сол күні 7-ші мартта ол сабаққа келмей қалды. Ей, қу неме алдыған екен деді алша пұшайман болып. Маратты сабаққа келсекен деп алша көп күтті. Кластағылардың барлығы бір-біріне сыйлық беріп болды. Марат қана жоқ. Хабар ошарсыз. Бұдан былай Маратқа мүлде сенбейтін болам деп қарғанды алша. Сол күні кластағы қыздардан алша ғана сыйлықсыз қайтты. Мұны көрген Сапаргүлдің құдайы беріп қалды ол өзінің жанындағы қыздарға одан диктант көшіретін қыздарға пыш пыш деп бірдеңе айтқансып алшаны ымдап қасын қаққан терезедің тырсылын естіп қалды терезені ашса тұр неге екені белгісіз ентігіп тұр ол сәлден соң барып мә деп газетке оралған нәрсені алшаға ұстата беріп құтылдым ба мен кеттім, деді ол. Құтылдың ертерек бермейсің бе алша қырсыға сөйледі бергеніңді қыздар да көрмей қалды кешір мені сиырымыз бұзаулап еді қарайтын ешкім жоқ болған соң үйден шыға деген ол асығыс келген жағына қарай тартып отырды. Мараттың отырдыматсыйлығының да алшакнен асып кеткені шамалы «Советский экран» деген журнал мұқабасында юрий никулиннің суреті корея журналы бұл журналды автоматты кеудесіне қатты қысып жымиып тұрған корей қызының суреті бар екен мараттың әкесі осы ауылдың пошташысы бұл журналды ол әкесінің қоржынынан ұрлап алған мынандай журналды бұлардың кішкене ғана ауылында қандай мұғалім оқиды оны білмейді екен тургеневтің сырты көкшіл муму деген кітабы кітаптың сыртында мумуды суға батыруға алып бара жатқан мылқау герасимнің суреті ал оның ішкі бетінде қолмен ерелеңдете жазған мынандай тілек құрметті алша сені құшақ жайып келе жатқан сегізінші март әйелдердің халықаралық мейрамымен құттықтаймын саған индиялық таза махаббат сібірдің мықты денсаулығы кавказдықтардың ұзақ өмірін тілеймін марат бұл оны ағасының бір қызға жазған құттықтауынан көшірген сыйлықтың ішінде жартысы ғана қалған кармен опасы Әпкесінікі болса керек аадайдан мұрныңды жарып жіберетін өзгеше иісі бар Мараттың өліңші. Шақпақ дәптердің парағына әдейілеп алшаға арнап жазған өлеңді көргенде қыздың көзі жасаурап кеткендей болды бұл өлеңді шота руставилидің жолбарыс терісін жамылған батыр поэмасынан көшіріп алшаға өз өлеңім деп өтірікті ысқыртып жіберген білді де мырс етіп күліп алды. Сәулем, талай талай істер дүниеде жаралды да жиһан қанша жарық болсын сенсіз маған қараңғы да жан сүйгенім сені менен құрсын әмір мені айырған жүзіңден де көру қайда қуанышты құмарланған жүрегімді қайтып жазам садағыңмен жаралған сыр жұмбағын саған аштым ойындағы қиялданған деп жазып аяғына марат деп қол қойыпты бұл өлеңді оқыды да дәл осылай көшіріп алшаға арнағанына таң қалып қалды екеуі де сол сәтте осы жырда не жазылғанын түсіне алды екен дәл қазір оған миы жетпей тұр алыс қалған балалығының елестерін қайта көз алдына әкелген осы бір үзік естелік мараттың жүрек тұсын жыпжыл етіп жіберді алшаның осылардың барлығын күні бүгінге дейін сақтап келгенін айтсаңшы бұл сол сәттердің естелігі осы естеліктерде бұлардың балалығы бар марат маңдайын қатты қатты уқалап қойып алыстағы алақандай ауылына құстай ұшып барғысы келді қазір ғана сол мезгілдің жүрегінен құс секілді ұшып өткенін сезінді жаның қаншама жыл бойы осыларды жанда тұтып сақтап қана қоймай маратқа деген жылы сезімдердің отын сөндірмей келгенін ол ғана қыста, қызды болсақ атын айшолпан қоямыз дегенін де ұмытпаған бүгін кабинетке келген қызды көргенде түсінді әйелдің жүрегі өзгеше ме деген ой көңілін алай дүлей етті қанша уақыт өтсе де бұған деген балалық сезімін тәбәріктей сақтап келгенін айтсаңшы мұны ойлаған сайын іші қыз қайнады қайнағаны сол мектепті бітіріп екеуінің жолы екі айырылғаннан бері алшаны есіне алмағанына оның тұрмыс тіршілігінен мүлде хабарсыз қалғанына мұндай адамның өмірде бар екені ұмытылған парақтай болып қалғанын да енді ғана түйсініп енді ғана сезіп тұрғандай өкініп өрт жалын болып күйіп тұрды ол дәл қазір мектепті бітіріп соңғы қоңыраудан кейінгі есінде қалған елесті көз алдына келді. марат пен алша соңғы қоңырау кешінен кеш қайтты бұл күні түнгі аспанда жыпырлаған көп жұлдыз жайнап тұрды айналаны жазғы жайлы ауа жайлап алған мылқау түн Құлақ қорған танадай мылқау тыныштық ғана туған айдың жарғы аспаннан нұрын Екеу үн көкіректері ғана сайрап тұрғандай Марат, ешкім жоқты сүйіп алсам бекен. екен кішкене кезімізден бірге келеміз ол кезде тіпті бала қазір қолын ұстауға да тартынасың жақындай алмайсың егер өбіп алсам ертең бетіне қайтып қараймын ұят қой әлде тәуекел етсем бекен. алша неге үндемей келе жатыр аузына талқан салып алғандай екеуміз осы уақытқа дейін сүйіспеппіз, қандай болады екен өзі бір рет сүйісіп көрсек болмай ма сүйіп алса екен екеуі үнсіз ғана ойларымен арпалысып келе жатты мараттың отты көздері алшаға ұшқын ата қадалды не деп айтарын сөзді неден бастарын білмей ойы оңға бөлінді ақыры айтар сөз тапты да оған өзі қуанып кетті оқуыңды бітірген соң қайда барасың фрунзеге ме ошқа ма деді ол осы сөз ойына келген үшін жерден жеті қоян тапқандай қуанып жадырап кетті сұрауын сұраса да іші от жалын болып күйіп тұрды бұл сұрақты бұған дейін де қанша рет қойған қанша рет жауабын да алған алша дүрс еткізе жауап берді. Байға, дейім. Байға? алшадан мұндай жауапты күтпеген бұл аптырап ләм демей тұрып қалды иә солай деді алша кімге деді бұл шошынған түрмен. кімге алша жуаси қалғандай болды марат оның аузынан бұл әзіл ғой деген сөзді естігісі келді бірақ алшаның дауысы ыңғай әзіл айтқандай көрінбеді әйтеуір біреуге де деме жазғанға пешенеңе кімді жазыпты деді ол оқысаң білесің Оқиын ба? Оқыш. Алша оған маңдайын тоса берді мараттың мұрына оның иісі келді алша маратқа маңдайын тосты Екеу жақындай түсті алшаның кеудесінен сыртқа теуіп тұрған төсі айдың жарғы мен апанық көрінді. мараттың бақайынан бастап, мыйына дейін жеткен өрт сезім, оның бойына белгісіз бір күш бергендей болды. ол алшаны өзіне тарта қатты құшақтап бетінен еріндерінен сүйіп алған байқамай қалды бұған дейін сүйісіп көрмегендіктен қолйсыздауүдісілекейі алшаның бетіне жағалып қалған ба ол жеңінің ұшымен бетін ақырын сүртті Екеу тымтырыс қалды кеуделерін бүлкілдеткен сезім ғана білінер білінбес соғып тұрғандай сезілді ыстық леп. алша бойыып сықылықтай күлді неге күлесің деді ол тізесінң жаңа туған бұзаудың тірсегіндей дірілдеп тұрғанын білдірмеуге тырысып мұрындарымыз тиісіп қалама", деп, менді ойлағам", деді алша. ма сүймейсің бе? Алша құшағынан сытылып шықты да жалт жұлт еткен қара көздермен бұған тесілді найзадай кірпіктерін қатап жылышырай қарап әдетінше екі бетінің ұшындағы шұңқырын көрсете жымиды да жалт бұрылып үйіне қарай жүгіре жөнелді арқасында қос бұрымы ырғала тербеліп мараттың жас жүрегінде бір жарған балаң сезімдерін осы бұрымдарға қосып өріп алғандай қараңғыға сіңіп кетті ол ойланып терезенің алдына келді сыртта қыстың қою қараңғы түні терезеден түскен жарықтан күні бойы жұғып тұрған қар бүртүктерінің жерге бірінің артынан бірі түсіп жатқан көрді ол бүгін қайырылып қайта көз алдына келген балалығын көпке дейін ойлап таңға жуық талып ұйықтап кеткенін сезбей де қалды кабинетіне кіріп хатшы қызды кірді қызгү кешегі қыздың жөн жосығын білесің бе бі? телефон нөмірін қалдырып долматиевич деді де қағазға жазылған нөмірді алып келді хатшы қыз ол қыздың нөмірін теріп тұтқаны құлағына жақындатқанда ұзақ ұзақ қоңырау үні келді құлағына алло деді қыздың үні артқы жағынан әуежайдағы хабарламалар естілді құлағына бұл мен аңнңкласы марат ол асыға тыңдап тұрм деді қыз мағынасыз ғана да жоқ Сен қай жердесің деді марат деді қыз бір жаққа шып барасың ба деді ол деді қыз терең күрсініп А, онда жақсы болған екен апаң алшаға менен дұғай сәлем айт кластасыңыз сізді үнемі ойлап жүреді екен кеше әкеліп бергендерің үшін көп рахмет ол балалығымызды есіме салды деді амандық тілеймін апаңа жас кезінде жапон жаулығын алып беремндегем қап сенің ауылға баратыныңды білгенімде апаңа жапон жаулық беріп жіберетін едім деді ол баяғыда берген уәдесін қазір еске алып алло айшолпан естіп тұрсың ба қыз жауап орнына күрсініп апам енді сіздің жаулығыңызды таға апамнан айырылып қалдым деді де өксіп өксіп жылап жіберді бикеш телефоныңызды сөндіріңіз қазір ұшақ орнынан қозғалады деген үн айшолпанның тұтқасынан оған анық естілді «Ало, алло айшолпан деп не айтарын білмей дағдарып қалды телефон сөнді қайда қоңырау шалды жауап болған жоқ осы сәтте оның көз алдына күлгенде екі бетінің шұңқыры көрінетін жәудір алшасы сол жылдары жауған қалың қар құйрығы келте төрт көз ит айлы түн екеуінің бір біріне берген сыйлықтары лақтырған қара абайсызда тиіп кетіп өрттей болып қызарған алшаның көзі алғаш сүйіскендері қыздың қос бұрым ұзын шашы бәрі бәрі үзілген таспадай көз алдынан өте шықты әр елесті көз алдынан қайта өткіріп, сол алыс қалған балалық шағынан өзін үздеді оларды баяғыда жоғалтып алған енді осы жоғалтып кеткен елестердің бір парағында өшпей қалған жазудай болып алшаның елесі қалыпты көп жылдан бері кеудесінде елеусіз ғана сақталып келген естеліктер мараттың көкірегін сыздатты өн бойын ашу кернеп жүрегі қысылды сыртта қақаған қара суық кеше жауған түбіттей жұмсақ қардың үстіңгі қабаты мұз болып қатып қалыпты оның көкірегінде қатып қалған осы мұздай сезімді алша жұдырықтай жүрегіне түйіп алып алысқа алысқа қайтып келмес жаққа алып кетіпті жан дүниесі аппақ қардай пәк балалықтың таза қиялға бай күндері алғашқы сүйіскен сәті мұның көңіліне қаншама жыл өткен соң қайта ораларын сезіп пе адам жанның тамыры балалық шақта қалады қыз осы сәттерді көздің қарашығындай сақтап келген екен бірақ бұл артта қалған осы естеліктерге қайта орала алмай жүрген қасқағым сәтте қайта жадына оралған бұл естелік оны сол дүниеге қайта араластырып жіберді ол бір сәтке тосылып тұрып қалды сол балалық шағының шындығына ақылы жетпесе де бағасын біліп тұрма. ма баяғыдағы оқиға алыста қалған балалық шағына жетелеп алып барғанда ол бүкіл өмірінің бір тамшы көздің жасындай құлап түскенін сезді сол бір тамшы көздің жасында оның алшасы бар еді қар қайтадан жапалақтап тоқтаусыз жауа берді соңы қырғыз тілінен аударған әсем ережеқызы оқыған қуат ахметжан